Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, құрметті көрермендер, «Магия кухни» арнасында ауа райы болжамы. Сіздермен Қазақстан Медиа Академиясы және мен, Ғазиза Ғабдрахимова. 25-ші наурызға арналған ауа райы туралы білейік. Ал соңында мен сіздерге айранның денсаулыққа пайдасы туралы айтып беремін. Каспийдің жағалауында орналасқан порт Ақтау қаласында жексенбі күні аспан бұлтты, жауын шашын күтілуде. Күндізгі температурасы плюс 4, плюс 5 градус, түнде плюс 2, плюс 3 градусқа дейін жылынады. Ақтөбеде күн бұлтты, қар болуы мүмкін. Күндізгі көрсеткіштері минус 2, минус 3 градус нөлден төмен, ал түнде 9-11 градусқа дейін аяз болады. Абайлаңыз, жолдар мұз. Атырауда 25-ші наурыз күні жеңіл бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері күндіз плюс 7, плюс 9 градус, түнде минус 1, минус 2 градус нөлден төмен. Балқаш қаласында күн шамалы бұлтты, жаңбырлы. Күндізгі ауа температурасы плюс 9-10 градусқа дейін жылынады, түнде плюс 3, плюс 4 градус. Екібастұз қаласында жексенбі күні аспан жеңіл бұлтты, жауын шашын күтілуде. Күндіз ауа температурасы плюс 1, плюс 2 градус, түнде минус 5, минус 6 градусқа дейін суықтайды. Көкшетауда аспан аз бұлтты, қарлы жаңбыр күтілуде. Ауа райы күндіз минус 1, минус 2 градус, түнде минус 7, минус 9 градусқа дейін суықтайды. Жолда абайлаңыз, мұз. 25-ші наурызда Орал қаласында күн салқындайды, аспан ашық жарқырап тұр. Күндіз минус 5, минус 7 градус, түнде 9-10 градус нөлден төмен. Ауа ылғалдылығы 95%, жолда абайлаңыз, мұз болуы мүмкін. Жезқазған қаласында күн бұлтты, қар мен жаңбыр болуы мүмкін. Ауа температурасы күндіз плюс 3, плюс 5 градус, түнде 0, минус 1 градус көрсетеді. Жоғары ылғалдылық 95%. Солтүстіктегі Қостанай қаласында 25-ші наурыз күні ауа салқын, шамалы бұлтты, қар жауы мүмкін. Ауа температурасы күндіз минус 3, минус 4 градус, түнде 11, минус 13 градус нөлден төмен. Ауаның ылғалдылығы 95%. Еліміздің ірі металлургиялық орталығы Өскеменде күн жылынуда, жаңбыр күтілуде. Ауа температурасы күндіз плюс 5, плюс 7 градусқа дейін көрсетеді. Түнде 0, плюс 1 градус нөлден жоғары. Геомагниттік алаңы тұрақсыз. Ылғалдылық 95%. Республикамыздың солтүстігіндегі Павлодар қаласында 25-ші наурызда күн бұлтты, қар күтілуде. Күндіз плюс 4, плюс 5 градус, түнде минус 9-11 градус аяз болады. Ылғалдылығы 95%. Қарағандыда келесі тәулік аздап жаңбырлы. Термометр көрсеткіштері күндіз плюс 3, плюс 5 градус, ал түнде минус 1, минус 2 градусқа дейін төмендейді. Геомагнит өрісі тұрақсыз. Қызылордада күн бұлтты, жаңбыр. Күндіз термометр көрсеткіштері плюс 12-13 градус, түнде плюс 2, плюс 4 градус. Геомагнит өрісі қалыпты. Еліміздің шығыс бөлігі Семейде күн шамалы бұлтты, аздап жаңбыр болуы мүмкін. Күндізгі температура плюс 3, плюс 4 градус, түнде минус 1, минус 2 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі қалыпты. Тарихы терең Тараз қаласында көктем. Күн аздап бұлтты, жаңбыр күтілуде. Күндіз плюс 25-27 градус, түнде 15-16 градус нөлден жоғары.
Шымкент қаласында көктем. 25 наурызда күн жеңіл бұлтты. Күндіз ауа температурасының көрсеткіштері плюс 24, плюс 26 градусқа дейін көтеріліп, ал түнде плюс 13, плюс 15 градус көрсетеді. Тұман болуы мүмкін. Еліміздің ең ірі мегаполисі Алматыда жексенбі күні аспан бұлтты, жаңбыр болуы мүмкін. Термометр көрсеткіштері күндіз плюс 19, плюс 20 градус, түнде 8-10 градус нөлден жоғары. Геомагниттік алаңы тұрақсыз. Еліміздің елордасы Астанада ауа райы жылынуда. Аспан бұлтты, түнде жауын шашын күтілуде. Термометр жолақтары күндіз плюс 1, плюс 2, түнде 5-7 градус нөлден төмен болады. Ауа ылғалдылығы 95%-ді құрамақ. Кез келген ауа райында өзіңізге қамқорлық жасаңыздар. Ас қабылдауыңыз қалыпты және тұрақты ғана емес, сонымен қатар әр түрлі болуы керек. Апталық рационыңызға айранды қосыңыз. Айран Қазақстанда, Орта Азияда, Қырымда, Кавказда кеңінен тараған тағам. Қазақтың ең танымал ұлттық тағамдарының бірі айран қасиетін барша қазақ біледі. Айран ең керемет әрі ең пайдалы қышқыл сүт өнімдерінің бірі. Ол ішектердің жақсы жұмыс істеуіне әсер етеді. Сондықтан да оны емдан ұстанғанда ішу ұсынылады. Құрамында пайдалы дәрумендермен қатар калий мен кальций бар. Бұлардың қандай рөл атқаратыны да белгілі. Д дәрумені де бар. Сүйектің беріктігін қатайтып, бұлшық еттерді нығайтады. Сонымен қатар асқазан жолдарын емдеп, ішек ауруларын жазады. Көздің көру қабілеттігін арттырады. Ал А дәрумені тері қабатының жұмсақ әрі әдемі болуына жағдай жасайды. Фосфор түрлі инфекциялардың алдын алып, жұқпалы дерттерден сақтайды. Сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және мен, Ғазиза Ғабдрахимова. Сау саламатты болыңыздар! Вы симпатичны, талантливы и харизматичны? Мечтаете освоить навыки ведущего и блистать на телеэкранах? Казахстанская медиа-академия приглашает вас в старшую группу курсов «Ведущий интервьюер» и «Ведущий прогноза погоды». В программе обучения, уроки по технике речи, ораторское и актерское мастерство, работа над экранным образом, развитие навыков общения перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами и, конечно, настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Запись на кастинг по телефону в Алматы 317-19-86. Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня».